Жалпы өңірде 204 жалпы орта білім беретін мемлекеттік мекеме бар. Қазір 9 жайлы мектептің құрылысы басталған. Сонымен қатар 12 мектепте күрделі жөндеуден өтуде. 7 мектеп 42 айына дейін тапсырылса, 5-7 жыл соңына дейін қолданысқа беріледі. Оның белгілі бір себебі бар. Себебі күрделі жөндеудің өзі жалпы 4-5 айды қамтиды. 4-5 ай дегеніміздің өзі енді әрбір көбіне бізге ата-аналардан сұрақтар көп келіп түсіп жатады. Ол жерде біздің мектебіміз жаңағыдай күрделі жөндеуге тұрды. Оны қашан бітіріп береді дейді, ол үлкен. Дегенмен де биыл енді жаңағы кейбір мердігерлер уақытынан бұрын бітіріп береміз деп уәдесін беріп отыр. Ол енді әрине біз үшін өте жақсы. Сондықтан балаларға барлығынша мүмкіндік жасау біздің енді басты міндетіміз болып табылады. Жылой ауданы бойынша жаңағы биыл мектебі дейміз, білім инновация мектебі, осы мектеп енді су тасқын зардабын шеккен мектептердің бірі болып табылады. Оған жаңа ғимарат салу көзделген, бір балабақша менен бір неге жаңа мектепке бір жаңа ғимарат салу көзделген. Қазір жаратылыстану, математика және орыс тілі пәндеріне мұғалім жетпейді. Сұраныс жоғары. Жас мамандарды салаға тарту үшін кешенді жоспар әзірленген. Математика пәнінің мұғалім болып жұмыс істеймін. Өзіме осы математика мамандығы, математика жалпы жақын болғандықтан таңдадым десем де болады. Қазіргі таңда мұғалімдерге өте көп мүмкіндіктер беріп жатыр. Тегін курстар, дамытушы курстар, бұдан бөлек ресми емес сайыстар болып жатады. Қазір жазғы демалыс уақыты болса да мұғалімдерге арналған республикалық, облыстық, қалалық деңгейдегі сайыстар өте көп. Қатысам, дамыймын деген ұстаздарға үздіксіз дамый беруге мүмкіндіктер өте көп. Мұғалім ретінде мүмкіндіктердің бірі жастар мәслихатының депутаты атандым. Білім саласында кішігірім болса да осы мұғалімдердің мәселесін көтеруге деген ниеттім. Ал үш ауысымды мектеп санын азайту мақсатында жайлы мектептердің құрылысы жүріп жатыр. Осылайша мектеп тапшылығы шешілмек екен. Лаура Кесметова, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.